Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін капустадан жасалатын өте дәмді әрі қытырлақ болып шығатын чимчи жасап үйренеміз. Достар, видеомды бастамас бұрын менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Біздің жұмысымызға капуста, укроп және чеснок қажет. Ең алдымен тұзды су дайындаймыз. Ол үшін суымызды қайнатып, кейін толық суытамыз. Толық суығаннан кейін қажетті мөлшерде тұз саламыз. Мен 4 литр суға 4 ас қасық тұз салдым. Сіздер капустаның және судың мөлшеріне қарап, дәміне қарай тұз салыңыздар. Енді капустамыздың ортасынан бөліп, капустаның қатты жерін кесіп алып тастаймыз. Енді қатты жерін алғаннан кейін капустамызды және 2 немесе 3 бөлікке бөлеміз. Капусталарды салуға үлкен пластмасс шелек, болмаса аузы үлкен пластмасс ыдыс пайдаланыңыздар. Темір ыдыс пайдалансаңыздар, жан-жағында тесік болып, сулар ағып кетуі мүмкін. Енді барлық бөлінген капусталарды ыдысымызға саламыз. Тура видеодағыдай бірінші қабатына капуста салып, үстіне укроп пен чеснокты саламыз. Ыдысымыз толғанша солай кезекпен капуста және укроп чеснокты салып, ыдысымызды толтырамыз. Капусталардың үстінен қатты басып, тығыздап салыңыздар. Енді барлығын салғаннан кейін капусталардың үстінен қатты басамыз. Енді үстіне бағанағы тұздалған суымызды капуста батқанша құямыз. Суды өте көп құймаңыздар, капустаның да суы шығып, ыдыстарыңыздан төгілуі мүмкін. Енді бетіне тарелка жауып, тарелканың үстіне қатты зат қойып, капусталарымызды басып қоямыз. Енді осылай 5 күн қоямыз. Егер Пекин Қытай капусталарынан жасасаңыздар, онда 3 күн тұрады. Бұл бізде кәдімгі қарапайым капуста, сондықтан 5 күн тұрады. Міне 5 күн өтті, енді капусталарымызды суынан ажыратамыз. Енді бөлек ыдысқа барлық капусталарды саламыз. Ыдыстарыңыз пластмасс ыдыс болғаны дұрыс. Егер темір сырлы ыдыс пайдалансаңыздар, капустаның ащылары сол ыдысқа жұғып сіңіп қалады. Кейін сол ыдысты басқа тамаққа пайдаланғанда ащы дәм шықтырмас үшін пластмасс ыдыс пайдаланған дұрыс. Бізге енді укроп қажет емес, укроп пен чесноктарды жинап алып тастаймыз. Міне қараңыздар, барлық капусталарды судан ажыратып алдық. Капустадан қалған суды төкпеңіздер, бізге соңында қажет болады. Енді капустаның ортасына жағатын канкочи соусын жасаймыз. Бізге ащы бұрыш, тәтті бұрыш және чеснок қажет. Барлығын ет тартқыштан өткіземіз. Бұрыштарды ет тартқыштан өткізгеннен кейін енді үстіне 1 шай қасық қант және дәміне қарай тұзын салып, жақсылап араластырамыз. Егер капустаға құйған судың тұзы көп болса, онда соустың тұзын аз қосасыздар. Ал егер капустаның тұзы аз болса, онда соустың тұзын көп қосасыздар. Енді осы соусымызды капусталардың араларына жағып, жақсылап араластырамыз. Енді барлығын жақ болғаннан кейін үстінен қатты басып, бағанағы алып қойған суымызды құямыз. Суын капусталар батып тұратындай етіп құйыңыздар.
Енді суын құйғаннан кейін бетіне тарелка қойып және үстінен қатты басамыз. Бетін жауып, тоңазытқышқа бір тәулікке қоямыз. Міне қараңыздар, бір тәулік өтті, біздің капустамыз дайын. Қазір басқа ыдысқа салып көрсетемін. Сіздер де жасап көріңіздер, өте дәмді әрі қытырлақ болып шығады. Қуырылған тамақтармен, соның ішінде ыстық палаумен жесеңіздер, тәбеттеріңізді одан сайын аша түседі. Сол үшін міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Құрамы да өте қарапайым және қолжетімді. Сіздерге және сіздердің отбасыларыңызға ұнайды деп ойлаймын. Сіздермен болған Әлия. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.